Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Talgatjan, kalaysız? Hoş geldin. Kalaysız, denizde oğlanışan. Aysman. Aksakal. Mesele boyunca keli oturmanı aldığınızda. Ama? Şimdi siz yerden bilmeseniz bizge... Bizge ağır jağday olup durdu. Ne mesele? Afamız ağır olup, hazır gün vaxtta operasyaya tayarlanıp durdu. Soğan bizler... Aksa jağından bir azantay kıyınşılıkka uşurağan edik. Soğan aksakal bizge kömeğiniz öte zarur olup durdu da. Ulaq, ulaq, Talgatjan. Apana şifa versin. Ahmet ağa. Көп болса бір, 1 миллион, 2 миллион да жетер ме, аным? Ақсақал, егер 1 миллион, 2 миллион сом пул жеткенде мен сіздің алдыңызға келіп отырар ма едім? Қоңсы қобалардан сұрасам да шығарып береді сол пулды. Мен бұл жерге келуімнен мақсат, маған қазіргі уақытта керек болып тұрған пул 2000 доллар болып тұрды да. Сондықтан мен сіздің алдыңызға келіп отырмам. Маған тез жақын арада ол пулды тауып бермесең, апамның жағдайы қауіп астында екен, сондықтан ақсақал жәрдем беруіңізді сұраған сізден. Енді Талғатжан, сіз қапа болмаңда. Енді біздердің шотымызда ондай үлкен дарымақты ақшамыз жоқ. Біз сізге көмек бере алмаймыз. Бір азғантай-азғантай көмек бер десеңіз, жағы мен айтып өткен бір 2 миллионды берсем. Соған разы болсаңыз, соны беріп тұра аламын. Одан артығын бере алмаймын әне. Өпкелеме. Енді біздер қалай болғаны түсінбедім. Сонша біздер ақсақал деп сізге сенеміз. Ұсындай жұмысларды, ұсындай қиналған қожалықтарға мемлекетіміз тарапынан ажыратылып беріліп жатқан пұлдар бар. Әлбетте жоқ емес. Неге білмедім. Енді Талғатжан, қиналып жатқан осы қаламызда қиналып жатқан тек сіздер емес. Менен дұрысында бір даңғон қайсы біріңізге көмек бере береді? Сіз ондай қылып дауыс көтеріп жылап, мені ондай қылып ертемін деп ойлама да, аным. Енді кешіресіз қатты айтсам, бірақ әмеңізге бірдей бір ондай сомада ақша қарызды ажыратып бере аламын деп айта алмаймын. Енді былай, Талғатжан, құдай қалесе бір күн, екі күнде мен іздестіріп көремін. Басқа да дамғынларымыз бар, қала берсе бір хакімиятларымыз бар, қандай да бір көмек қолын созатын жандар болса, сұрастырып, құдай қалесе бір екі күнде ответін айтсам болады ғой. Онда ақсақал, бір екі күн екен ғой. Құдай қалесе, онда күтеміз сіз тәрептен звоноклар күтіп қаламыз. Енді операциядан жақсы шығуына, денсаулығына. Енді ойлаймын, Құдай қалесе, тез тәуір болып кетер. Әлбетте 2000 доллар ондай қазіргі заманда бір қатты үлкен пул емес. Жәрдем берсеңіз, енді қаттыға жәрдемге мұқтаж болып тұрғандығымнан алдыңызға кеп отырмаған ақсақал. Онда қапа болма. Онда Құдай қалесе, бір екі күннен звоногыңызды және бір мәрте күтіп қаламыз. Болады. Онда сау саламат бол. Ең берсін. Көрсінші. Алло. Ау. Уалейкум ассалам, қалайсың? Ол не болды? Және не болды? Ауырып жатсың ба? Ана балаларыңа айтпадың ба енді бір дәрі-дәрмегіңді әкеліп берді? Бұл неге қылмайды? Астағфирулла. Әзірге балалардан қайыр жоқ болды бұл. Ауа. Яқсы онда балаларыңды қой. Қиналма. Өзім көмек беремін. Өзім барып дәрі-дәрмегімді апарамын. Қандай дәрі-дәрмек керек маған жазып жібер SMS қой. Жұмыстан қайтасың. Барып кетермін. Болды ма? Болды, болды. Яқсы. Құдай қалесе. Яқсы амалық болса. Ал скорый шақырып қой да, қатты ауырып жатқан болса. Мен жұмыстамақ болсам, сол жұмысын тастап бара алмаймын ғой қазір. Яқсы, яқсы. Скорый шақыр дәрі. Болады яқшы азыр, барым ана яқшы. Яқшы. Ал, әнім, қалайсың? Ау, қарма жұмыстар мені. Ау, мұна ауылымыздағы білесең ғой, Талғатжан дегеннің мамасы қатты ауырып қапты. Сол мамасына бір азырақ дәрі-дәрмек керек екен, мен неге бір жерге кеп едім, сенің қасыңа тұрма, Назап деген қасында. Соған бір азырақ дәрі-дәрмегің болса алып кетейін. Бір көмек бермесек, осындайда бір қиналған шаңырақтарда өздеріміз бір қолдап-қуаттап жүрмесек болмайды, інім. Бола ма? Алла, алла, алла.
Болды, онда қазір мен сенің аптегіңнің қасында тұрмын. Онда кіріп, өзің бір айтып берсең, жа жұмысшыларыңа бір кіріп алып кетейін онда. Мына жерде Талғатжан отырған. Уалейкум ассалам. Оу, Талғатжан. Ағажаным, қалайсыз? Жақсы, жақсы. Қалай денсаулықтарың? Келіп. Оу, бұл жерлерде не қылып отырсаң? Басым қатып отыр. Отырғанда. Ақсақалға хабарласқан едік. Өзіңіз білгендей, анамның жағдайы күннен күнге ауырласып бармақта. Аға. Енді анамның жағдайы ауырласқанлығы себеп өзіміздің ақсақалдың алдына барған едім. $2000 операциясына пұл керек болған еді. Ол ақсақалдан сұрасам, 2 күннен кейін мен өзім саған звонок етемін деп айтқан еді. Міне, 2 күн емес, хаттегі 2 хатты өтіп кетті. Білмедім. Ойлағаны бар шығар бәлкім. Я алданғаным ба, білмедім. Мен берген ақшаларының бәрі хауаға шыққан екенді. Талғат інім, тым қапа болма. Со анашыңа кететін ақшаны қанша қаражат керек болса, мен таярмын. Сол қанша кететінің барлығын маған айтсаң, мен сол ақшаны өзім жеткіземін. Бұл қапыңыз, еш уайымлама. Бұл қапыңыз менен $2000 пұлды сіз бермекшісіз бе? Құда қалесе, ешқандай уайымлама саған болады, Талғатжан. Рахмет үлкен. Рахмет. Сіздей көшемізде, аймағымызда сіздей инсанның барына Аллаға шүкір. Рахмет. Онда анама жақсы хабарды жеткізейін. Онда анамды қуанып қалатығым болды аға. Сіздей аймағымызда сіздей іспілермелер жүдә-жүдә керек. Міне, сіздей ағаларымыз аймағымызда барына шүкір. Рахмет сізге үлкен. Еш уайымламасаң болады, Талғат інім. Құда қалесе, анашың да жақсы болып кетеді. Алло. Салам, ассаламу алейкум. Не прокуратура? Не айтып тұрсыз, ақсақал? Қайтып маған жала жауып тұрсыз? Мен ешкімнің ақшасын жегенім жоқ. Сіз маған жауап берің, маған дәлелдеп берің, әмезатты. Ондай қылып адамға жала жапқан болмайды. Алло. Және не болды енді? Тап осы уақытта сенен бір нерв шығып тұрғанда. Не дейсің? Не болды, қай жерде? Болды, ақша әзір жетіп барамын мен. Не қылып едім? Маған сондай қылып ізбес мүсібетлер келе берді ғой. Қызымнан бұндай қылып ауыр жағдайда қалғаны. Әттең, бір күнәм бар шығар менің.